Ассалаумағалейкум достар, бүгін біз сіздермен Free Fire ойнауды жалғастыратын боламыз. Короче, сіздермен бірге Arti KZ. Достар, осы каналға видео салмағалы көп болды. Сондықтан кешірім сұраймын, активте түсіпті. Достар, қайттан бәріміз тіркеліп, отписаться деген затты вообще ұмытайықшы достар. Давайте тіркеліп, лайк басып отырайық, каналды қолдап дегендей. Енді достар, сіздердің мен 100 подписчикке жетемін деген ойдамын. Ендеше достар, өтінем 100 подписчикке жеткізіп тастайық. Сонда мен өте қуанамын. Сосын, короче, одан кейін бәрін көре жатармыз. 150, одан кейін 200 бұйырса, 10 мыңға дейін жетеміз деген ойдамын. Достар, ендеше каналға тіркеліп, колокольчикті басып, видеоларға лайк басып отырайық. Короче, ендеше достар, видеоны бастайық көп созбай. Достар, мінекей бастап кіріп жатырық уже ойынға. Пикке түсейік, давайте пикке. Лайк басып қолдап отырайық каналды. Ане тұр ғой пик. Картадан қарайсың, қайда екенін білесің. Уже түрін жаттап алып, күнде түсе береді. Достар, мен, короче, 197, 198 медаль болды. Осы медальдарым 200-ге жеткен кезде осы видео тоқтайды. Давайте до конца кете берейік. 190, мә, 200-ге жеткіз. Короче, ана пропусктағы сумка бар ғой, сумка, достар, сумка. Сол сумканы алам, сол кезде видеоны жалғастырамын. Тағы басқа видеоларды түсіріп бастаймын. Кәдімгі қатып жатыр достар, мына видео түсіргенде. Қатама мен көз. Екі сумка тауып алдым достар, екі сумка нормально. Автоматтың оғымен магазин алып алайық. Бір аптечка. Ой, М40 екен ғой. М40 деппін ғой достар. Уже бар ғой, шатасып жатырмын ғой. Қалай еді? МП5, М5. Мұнда бүйтіп, келемді фық етіп қойып кетемін бір мина. Одан кейін бүйтіп, мына жаққа отырамын да, қысқа дробаш алып аламын. Сосын М6 пен, мә, уже аттарын да ұмытып қалыппыз ғой достар. МП5. Сосын адам шақырамыз. Бүйтіп бомбаны алып аламыз достар. Каналға тіркеліп, лайк басып қолдап отырайық. Адам келе жатыр ау деймін достар, по-моему. Дауысын көбейтіп қарайық. Жоқ, жоқ, келе жатқан жоқ адам. Опа, келе жатыр достар. Келе жатыр. О, достар, өлді. Қасында тағы біреу бар. Минамен бір адам өлтірдім достар. Екен. Минамен өліп қалды достар. Тағы бір адам жүр мына жерде. Соны лутать етіп қойғаннан кейін. Мұнда тағы біреуін қояйын. Дәл астымызда жүр ме? Ана жерде комнат бар ма? Жоқ, жоқ, анда комнат. Қайдан ол глушительмен бір адам атып жүр достар. Бір адам жынды қылып жатыр ау деймін. Қайда сонда аналар? Жоқ екен достар. Короче, достар, Микс және Келли дейтін достарымыздың арнасын білетін шығармыз енді. Сол, короче, екі каналымызға тіркелейік достар. Осы описанияда болады ол екі канал. Тіркеліп қолдап отырайық оларды да. Келлиде осы 11 ма 12 ма шақты видео болды достар. Соны, короче, сода 11 видео деппін ғой. 11 подписчик болды ода достар. Мә, мынандай автомат шықты ма не? Мә, достар, қандай мына сонда? Оғы қандай мынаның? Мә, достар, лайк басып қолдап отырайық каналды. Мынандай новыйдан видео, мә, видео деппін ғой достар. Уже Каналға көп видео салмағаннан кейін видеоды үйреніп қалыппыз. Ой, ё-моё. Достар, енді каналды қолдайықшы. Давайте неше 90 затқа подписчикке жеткізсек, уақыт емші демекші қазақ атамыз деп мақалда қосып қояйық кейде. Уақыт емші ғой енді, дұрыс қой. Бұйырса 100-ге жетеміз, одан кейін 200, 300 сөйтіп кетіп 10 мыңға жетеміз. Сіздердің көңілдеріңіз үшін ал. Қайда ана адам? Жаңағы адам жан жақта жүр ғой. Мә, сообщение атады. Қайда ана адам? Көрсеңіздер лайк басайық достар ана адамды. Мынаның ішінде мина қойып жатыр ғой оның бағана. Мә онда, мә. Ойбай, достар, бәсе мына жерде бір адам жүр. Ей, мынау не? Қызық екен достар. Ё-моё, достар. Короче, лайк басайық, каналға тіркелейік, колокольчик басайық. Осымен видео бітті демей-ақ қояйын. Достар, лайк басайық каналға. Видеолардың бәрін қарап кетіңіздер. Мә, 199 достар. О, калаш тауып алған соң. Планер ұшатын боламыз. Сау қалсақ, аман сау қалсақ. Мына жерден автоматтар тауып алайын да, достар. Арбалет алып алайық. Қатты ұнамайды енді арбалет маған. Фоқ етіп қойып кетеміз анда. Енді кетті маған да. Ана, ана үйдің үстіне мініп, бірінші кішкене лутать ете тұрайын да, достар. Нормальный бір автомат дегендей, МК дегендей алып алайық та секіріп ұшайық. Бүйтіп, бұқ етіп мына жақтан бүйтіп арбалетпен мынаны ауыстырып аламыз да, арбалеттің қасына оғын тастап кетеміз, достар. Мына жерден бір шлеммен оқ алып аламыз МП5-імізге. Содан кейін мына үйдің үстіне мініп ұшатын боламыз. Давайте. Сіздер мына затты көрдіңдер ме, достар? Мына затты қазір көрсетемін. Мына планер дейтін зат. Көрдіңіздер ме? Көрген осы планер дейтін міне мынандай зат, короче. Міне фуқ, фуқ, міне. Достар, короче, осы затты ұшып көрген болсаңыздар лайк басайық, давайте. Ұшып көрмегендер болса, осы видеоның астына комментарий жазып кетейік. Молодец, бро дегендей. Лайк басып қолдап отырайық сосын каналды. Мына жерге бүйтіп түсетін болсақ, мынаны басамыз да үштік сумка тауып аламыз бүйтіп. Ехе, бой. Ал, достар, мында тағы оқ. О, мынаны білесіздер ма, достар? Мынаны күшті осы. Алып алайыншы. Достар, мына бүйтіп міне берейік жайлап. Фоқ етіп мынаны алып алайық. Мә, анау не? Бронежилет. Менде бронежилет жоқ, алып алайыншы. Бірлік болса да. Полицейский бронежилет. Я екіге көтеретін зат бар ма анда? Ойбай, түс қойдым. Достар, айтпақшы, мына туралы айта кетейін. Короче, бұл секірген кезде тағы бір рет былай секіретінді бассаңыздар, өзімен өзі ұшып кетеді. Мұнда жоқ сияқты ғой да. Анандай қылып алатын, анандай. Зат ет ананың аты анандай бар ғой, анандай. О, МК, любимый мой, любимый. Брат, көре алмайды деп ойладым ба мені? Міне жүрсің ғой, брат. Ойбай, бро, бро, тиіспе, бро, маған. Мен басшымын ғой мына жақта. та, білесің ба, бро? Е, бро. О, достар, өлді. Анау кәдімгідей 200-ге ма жеткізіп тастаған адам ау деймін да. Ана сумкасын байқадыңыздар ма? Сумкасы әдемі болып тұр ғой, кәдімгі қанат құсап. Ой, лайк бас, е. Болмаса сені бүйтіп өлтіріп тастаймын ғой, бүйтіп фуқ етіп басыңнан теуіп. Бүйтіп барып ұлтать етуге дайындалайық. Фуқ етеміз да бүйтіп. Ана жерде тұрса, бүйтіп ана жерде былай жүріп бара жатыр, өзім шошып кеттім да, атып тастаған сияқты. АВМ тұр ғой. Мә, алғым келіп тұр, бірақ екеуі де жақсы автоматта ұнап. МК менің стилімде жүретін адам екен да. Қайда ана жерде? Жоқ екен да. Мә, зонада басталыпты ғой. Әдемі өлтірдік те жалпы ананы, достар. Мынаны жаңағы қашып кеткенім ғой. Тұтқынның оттарын екеуін лақтырып кеткен ғой, бәрі де қатып кеткен сияқты. Достар, осы видео қатты ұзақ болып кетті, 15 минуттан. Қазір, короче, адам көргеннен кейін осы видеоны жалғастырамын. Ендеше кеттік, бро. Достар, ана жерде адам жүр, көрдім. Ана жерде, е-мое, біреу өлтіріп тастаған. Өлтіреді ау, по-моему, мені демей ақ қояйын. Өлтіре алмайсың, түсіндің ба? Бері кел, е, бот, бері кел. Нуб. Ну, емес ка, өлтіретін шығар мені. Ананың киімін дегенде, скин дегенде, әдемі. Мә, қап. Дәл басында ғой, үстімде ма? Мында жоқ что-то, достар. А, ана жерде жүр ма? Ол жүр ма? Қалай барған сол жерге? Кеттік, достар. Әдемі адский патрон. Дәл алдымда жүр ғой бір адам. Ана жүр. Күйдіріп жіберемін мен, бері кел. Ойбай, алдымнан да бір. Ой, жаны апарған керек екен ғой. Қайдан адам? Бері кел, исак. Деп жүгіреміз бүйтіп. Ане жүр, ане жүр, ане, ане, ане. Алдымда жүр ғой. Красавица, мені атпады, красавица. Красавица, красавица. Ё-моё, военный бас киім тауып. Давай, ана, айырттық кішкене. Кел ал. Е, братчика, кел. Келшіші, братчика. Любой жерге қойып кетемін. Братчиканың алдына да өтіп кетуге болады. Қайда ана братчика? Бергіле, братчика. Қайдасың, ей? Мә, шығып кеткен ба? Анда жүр ғой. Көрдім, көрдім. Жоқпын ғой мен, бролар. Я, қайда аналар? Тұр. Стенасын жарып тастады. О, е! Братчикалар, бері келің. Ұятсыздар екенсіңдер бар ғой. Тұр ғой не лутать етіп, оңбаған. Оңбаған, на, оңбаған. Көріп тұрмын мен сені, е, оңбаған. Ойбай, оңбаған, атпа мені. Оңбағандар мұндай болады деп ойламадым мен. Мә, мына зона деген құрғыр. Берген басыма көше. Бүйтем, алдыма келе ма, қараймын бүйтіп. Жоқ, келе жатқан жоқ, достар. Достар деймін. Ехе, ой. Е, шық бері, шық. Тоқта, давай, зона, тоқта. Мә! Мә, достар, көрінбей қалды. Короче, болды, қазір 200 болады, одан кейін. Точно болады деген ойдамын енді, одан кейін видеомыз аяқталады. Соңына жетеді, достар. Каналға тіркеліп лайк басайықшы. Давайте 90 подписчикке жеткізейік. 90-ға жеткеннен кейін, міне, достар, 200-ге жетті. Маған не береді екен, элитный пасстан қарап жіберейік қазір. О, сумка мен мынау көріп, маған сумка керек емес. Керек емес. Достар, осы каналға лайк басып қолдап отырайық. Ендеше, достар, сау болыңыздар. Осы видео аяқталды.